Армысыздар, қадірменді Ала Доп YouTube арнасының көрермендері. Кешегі Еврокубок матчтарынан кейін сіздермен осылай жолығып, видео арқылы біраз ойларымды айтқым келгенін жасырмаймын. Солай істеген дұрыс шығар дедім, өйткені қазір мақала жазып болдым. Оны енді текстті оқитындар бөлек, видеоны көретіндер бөлек, аудитория әртүрлі. Сол мақалада жазған ойларымды сіздерге кішігірім шағындап, ықшамдап айтып берсем деген ой бар. Енді кешегі бірінші матчтан бастайық. Бұл мен өзім жүргізген тобыл ойынынан бастағым келіп отыр. Тобыл Жилин арасындағы матч. 20-22 жастағы футболшылар. Жилина командасы өткен жылы банкрот бола жаздаған бұл команда. Әупірімдеп жүріп футболшылардың жалақысын екі есе қысқартып жүріп, қарыздан қауғалам жүріп команданы сақтап қалған. Өзінің жеке стадионы бар, жеке базасы бар, сатып жіберсе де әжептәуір команда. Негізі, шын айтқанда, кеше мен интернеттен көрдім, кішігірім қалталы азамат болсаңыз, мысалы, Марғұлан Сейсенбай сияқты Қазақстандағы бизнесмен кісілер бар, мен ана Жилина командасын сатып ала салатын едім. Өте арзан, әрі болашағы зор команда. Жастар академиясы керемет, тамаша жерде орналасқан, Грузиядан, Армениядан, Вахан Бичакшан сияқты футболшыларды шақырып, Қазақстаннан біршама ойыншыларды апарып, сол жақты тәрбиелеп, оны Еуропаның мықты командаларына сатуға мүмкіндік болады еді. Өте тамаша. Милан Шкринер деген Интердің атақты қорғаушысы, осы Жилин академиясының түлегі. Ондай футболшыларға жетіп артылады. Сол командаға тәжірибесі толысқан тобылдың футболшылары жеңілді. Жилина жастары тобықтан қақты былай шетқанды. 5-0. Хайдукты жеңіп ерлік жасады. Тобыл әлбетті ризамыз. Тамаша матч болды, керемет эмоция. Тепсей асқат деп айқаладық. Бірақ сол жүрді негізі ерлік. Сондай бір батылдық аяқталып қалыпты. Енді білдік. Одан кейін 2 матч бойы Жилинаға жеңіліп қалды. Жалпы есеп 6-0, кеше 5-0 жеңілді. Масқара енді. Сәл абыройсыздық, ұяттау болды. Енді әлбетте тобыл тәжірибесі жоқ команда Еврокубокта қатысып жүрген. Ойыншылар құрамы жиі алмасады. Оның үстіне Москаленко бапкердің де бір керемет келе салып, команданың тізгінін ұстай салып, көп нәрсені өзгерте алмады. 5 қорғаушы шығарады. Қорғаныс қапталдағы қорғаушылары, мысалы Бағдат Қайыров үнемі шабуылға шығатта тұрады, допты жіберіп алды. Руслан Валиулин шабуылға шығуы жақсы, бірақ қорғанысқа кеңізді өте нашар. Білмеймін. Өте қиын. Дмитрий Шамко, Ғафуржан Сүйімбаевтардың жоқтығынан қазір ұлттық құрамада ойнап жүр деп есептеймін. Қапталдағы қорғаушылар мәселесі Қазақстан жалпы проблема, өте үлкен проблема. Одан кейін енді Яблонец деген командаға түсуі мүмкін еді. Чехияның командасы бірде бір легионер жоқ. Селтиктен кеше 3-0, өз алаңында 2-4 ұтылды. Тобыл негізі Григорий Бабаян бапкер болып тұрғанда әлі күнге шейін. Негізі мына Желинантта одан кейін Яблонецті де өтіп кетуге мүмкіндік болатын еді деп ойлап отырмын. Енді қазір өтіп кеткеннен кейін айту қиын. 5-0 ауыр тиді кеше, содан кейін айтып жатырмыз. Енді жалпы тобыл биыл чемпион болуға тырысу керек, бүкіл күшті ішкі чемпионатқа салу керек, сөйтіп чемпион болса міне қызық болады. Келесі жылы чемпиондар лигасынан баруға мүмкіндік табылады. Өйткені чемпиондар лигасына қатысқан командада мүмкіндік көп болады. Өздеріңіз көріп отырсыздар, Алматының Қайрат чемпиондар лигасына бастап қатысқан, Цервина Звездаға 5-0 жеңілді, соның өзінде әлі де жарыста жүр. Алашкертке жеңілді. Арменияның клубының тарихында бірінші мәрте. Арменияның командасы енді топтық кезеңде 100% ойнайды. Яғни Алашкерт ойнайды. Өйткені ол плей-офф айналымына шықты Еуропа лигасының. Ол жақтан өтсе де, өтпесе де, өтсе енді Еуропа лигасына, өтпесе конференция лигасының топтық кезеңіне түседі. Мінекей осындай жағдай, қадірменді көрермендер. Одан бөлек қазір мынау қарсыластар туралы да айтайын деп едім, әзірге ақпарат жоқ екен. Букмекерлік кеңселер әзірге ақпарат беріп жатқан жоқ матчқа байланысты. Содан кейін енді Астананыңкі нағыз масқараның енді шыңы, кәдімгі жоғарғы шыңы. 70-ші минутта 3-1 есебімен жеңіп жатқан кезде мен мақала жаза бастадым.
Астана енді Унион, Берлин командасымен кездесеттім. Орыс айтқанда не тут та было дейді ғой. Сол сияқты дереу райымыздан қайттық. Ранжел деген бір ойыншы шығып, тарсылдатып гол соғып тастады. Непогодов деген қақпашы, күн райы қолайсыз. Непогодов, қазақша аударсаңыз, ештеңе тосқан жоқ. Қақпаға дәл тепсең болды, кіре берді. Ештеңе тоспайды ол қақпашы. Бұрында тосып қарқ қылған шамалы, шын айтайық. Украина азаматы, футбол мектебінің түлегі, Динамо Киевте ойнаған, басқа жақтарда ойнаған. Сол қақпашының орнында мен кеше айтып, Самат Отарбаев, Алмат Бекбаев сияқты кез келген қақпаш тұр. Мен Мұхамеджан Сейсен туралы айтпай қой, ол оның жанында Икер Касилес деп ойлаймын, Непогодовтың қасында деңгей бойынша. Сондықтан шетелден қақпаш алдыртып, ол жағдайды қиындатудың ешқандай керегі жоқ. Қазақстандағы қақпашыларды тура солай тұрып береді. Тихоновты бапкерлігіне кеше зор күмән келдім менде. Мықты ойыншы болған рас, мен 98-2000 жылдары ол Спартак Мәскеуде Интердің қақпасынан Барселонаны ұтып, сөйтіп Реалды ұтып жүрген кезі болған Спартактың. Ол ойындарды көргенбіз, ол ойын футболшы кезеңінде. Бапкер болса Калининградтың Балтикасын баптап, неге Премьер Лигаға шығармады? Енді түсінікті шығарса Ресейде жүретін еді. Сол Ресейде бағжан баған бапкерлігі өте нашар болғаннан кейін Қазақстанға келіп отыр. Тәжірибесі де жоқ. Мінекей осындай жағдай. Астана футбол клубында бұл мәселелерді қарастыру керек, даму бағытын өзгерту керек. Бұрынғыдай мол, миллиондаған жылына 40-38 миллион ақша бөлетін Самұрық қазына жоқ, Кабананга жоқ, Тумаси жоқ, Стойлов жоқ. Сондықтан өте қиын. Оны басқарып менеджментін жасап отырған Саян Хамитжанов жоқ. Сондықтан Астанаға қазір бүкіл қаржыны салып, академия салу керек, жастар футболын, Астанада бірде бір жаттығатын полесі де жоқ. Астана аренаға Димаш Құдайбергенов кеп концерт беремін десе болды, Астана далада қалады, тентірейді үшін. Мариот деген қонақ үйдің ішінде жатады, өзінің е қонақ үйі жоқ, футболшыларды апаратын жері де жоқ. Құжат бойынша ештеңе жоқ жалпы Астанада. Бірінші осыны реттеу керек шығар бәлкім. Бір 3-4 жыл Еурокубке қатыспай қояйық, жай-жай легенермен ойнайық, өзіміздің жерге футболшылар шығарайық деп неге ойланбасқа. Осыған ойлану керек, Астанада енді проблема өте көп. Мақұл, енді 3-4 есебімен Кубсқа жеңілді, бұрын Хитті жеңген, оқиға қайталанды. Унион Берлинге шығып, одан бір 3-0, 4-0 ұтылып, абыроймен кету керек деп, Бундеслиганың аты Бундеслига, жеңіледі ғой деп, бізде қатты бір тебірене қоймас едік шын айтқанда, бірақ ондай да болмады. Қайраттың жағдайын айттық, Алаш Керт командасына тамаша мүмкіндік жасап берді. Екі ойыншысы алаңнан қуылды, ол Поляков, Белоруссиядан келген жартылай қорғаушы. Ол осымен биыл 5-ші мәрте қызыл қағаз алып отыр. Оның деңгейі түсінікті. Поляков, Белоруссия, Раде Дугалич. Раде Дугалич осыған дейін Енисей деген команда ойнаған. ФНЛ-де. ФНЛ дегенің деңгейі біздің командалардың мықты емес. Төмен жалпы. Оның ішінде білем енді бір екі команда бар ФНЛ-де. Балтика деген сияқтылар енді мықты. Сол жақтан келсе мақұл деймді. Раде Дугалич Енисей деген командадан келді ол. Сонда Қайрат Боранбаев та, Қайрат клубының бапкерлері ойланбайды ғой емес сонда. Бұл футбол шалып жатқан кезде ол қайдан келді? Ол Енисейге не үшін барған? Оның деңгейі сондай болса неге аламыз деген сияқты ой кемейді. Бұл жерде агенттердің шаруасы. Раде Дугаличтің де агенті, Миканович-тің де агенті, Гуральскийдің де агенті бір адам дейді. Сосын Поляков туралы да жаңа айтып отырмын, деңгей төмен ойыншы. Оның орнына кез келген қазақтың футболшысы ойнап берер еді тура солай. Поляковты алып келген ол Шпилевский. Дугаличті барлығын айтып отырмын. Соның барлығының бір агенті бар. Ол Алексей Шпилевский Николайұлы. Білесі, соның әкесі. Бапкерді де футболшыларды да бәрін таңдап берген. Олар енді кетсін. Кетті әйтеуір, баласы кетті, бірақ әкесі әлі де футболшы әкелумен айналысып жатыр. Осында қиын жағдай. Қайрат Боранбаевқа, мырзаға ойлану керек. Вагнер Лав, Хосе Канте секілді ойыншыларға қыруар қаржы береді. Оларға табады ақшаны, бірақ денсау бапкерге ақша таппай отыр. Құрбан Бердиев ол жерге бапкер болып жартпайды, ол кісі Өзбекстанға кетеді.
ұлттық құраманы баптаймын деп ресейге кетеді. Ол кісінің қайратта қалғысы жоқ. Ол кісінің қайраттан қалып кеткен үлкен бір жүрегінде сызаты бар, оны кейін айтамыз. Кезінде жұмыстан қуып жіберген енді, оны түсінесіздер. Сондықтан қайратқа мықты бапкер керек. Владимир Вайспен қазір жылап көрсетін жағдайға жетті. Ондай бапкерді табу Европадан іздемеу керек. Ресейде бар мықты бапкерлері. Кононов сияқты жұмыс таппай жүрген, қазір енді жұмысқа тұрып алды ғой бәрі. Сондай бір тілді, менталитетті білетін осы шығыс жақтан табу керек те. Мысалы Ребров сияқты, Шевченко сияқты адамдарды алып келу керек. Енді қатты бір Испаниядан, Италиядан бапкер алдыртатын жағдай болмаса дегенім ғой. Бірақ бапкер мықты болмай өте қиын. Біздің 4 командамыздың кеше көрдіңіздер, бәрінің бапкері өте нашар. Тобылдың бапкері Маскаленко әлі піспеген, жетілмеген, Қазақстан жастар құрама командасын баптап жүрген маман. Болашағынан зор үміт күттіреді әрине, бірақ оның болашағы әлі 10 жылдан кейін болады. 10 жыл жеңіледі әлі. Тағы кім бар кеше? Кирилл Кекер Қырғызстаннан келген футболшы, өзі бапкерлігі ештеңе жеңбеген адам ғой, өмірінде бірінші рет бас бапкер болып тұр. Оған риза болып жүр өз өміріне. Алматылық Қайрат енді Фола Эш деген Люксембургтің командасымен кездеседі. Фола Эшті жеңбесе Қайрат, онда жанкүйерлер Қайрат клубына қара күйе жақса болады десек те болады. Бұл таңба болып қалады. Люксембургтің командасын жеңу тиіс емес, міндетті түрде жеңу керек Қайрат. Сөйтіп келесі кезеңге өтуі тиіс. Топтық кезеңге, яғни конференция лигасына. Өйткені Шахтер молодец команда әлбетте, бірақ ол өте алмай қала ма деген қорқыныш бар менде. Өйткені оның қарсыласы Маккаби Тель-Авив. Ол өткен жылғы Еуропа лигасының топтық кезеңде Вильярреал, Сиваспор, Карабахтармен жүріп екінші орын алған. Вильярреалдың кім екенін білесіздер. Ол сол Еуропа лигасының жеңімпазы. Содан қалып екінші орын алып плей-офф сатысына шыққан Донецктің Шахтерімен ойнаған. Сондықтан Маккаби өте қатты мықты бұл жүрді. Израиль командалары әрқашан мықты болатын білесіздер. Оларға қарсы төрешілер де керемет төрешілік етеді. Израильдің командасымен ойнау Еурокубокта өте ауыр. Жалпы бірақ дегенмен біздің командалар биыл жеңе бастады оларды. Қайрат жеңді. Басқасы да жеңіп, қазір әрекет қылып жатыр дегендей. Астанада жеңген кезінде Хапоэлдерді. Сондықтан қадір мен достар, Шахтерге енді Шацкий қорғанысқа сенеміз, Астана аренаға сенеміз. Ол Шахтер Астана аренада ойнайды. Сонымен жалпы Қайрат келесі кезеңге өтеді деп отырмын. Шахтер шығып кетсе тіпті тамаша. Екі командамыз конференция лигасында жүрсе ешқандай да жаман болмас еді. Бірақ кеше енді Қайрат Алашкерт жеңгенде топтық кезеңге өтіп тұрған 100%. Арменияның командасын осыдан 3 жыл бұрын 3-0 4-0 ұтып жүрген командадан жеңілу енді масқара нәрсе. Мінекей осындай жағдай қадірменді көрермендер. Енді 19 тамыз күні, 26 тамыз күндері матчтар болады. Оларды көреміз, бірге тамашалаймыз. Әзірге айтарым сол, мына жерде қазір букмекерлік кеңселер әзірге бұл ойындарға болжам айтпапты. Одан кейін ұлттық құраманың матчтары басталады күзде. Сосын Қазақстан чемпионаты басталады 12-сіне қарай. Бүгін айтпақшы Англия чемпионаты басталады. Арсенал Брэндфорд, Валенсия кездеседі, Бавария мен Байер Мюнхен, Боруссия Мюнхен Гладбах кездеседі. Еурок чемпионаттар да басталды, топ чемпионаттар. Сондықтан Аладоп YouTube арнасына жазылыңыздар, және сол Аладоп YouTube арнасында айтқым келіп отқаны, Аладоп Telegram арнасына жазылсыңдар. Осы болжамдар, ақпараттар, қызықты информациялар мен осылай беріп отырамын. Сол жаққа да тіркеліп жазыла кетіңіздер. Қазір комментарийге сол сілтемесін қалдырып кетемін. Жалпы осы аптада болған ойындарға айтарым осы. Қазақстандық клубтарға әлі де даму керек, тәжірибе керек. Еуропадан, Сербиядан, жан жақтан легендер ала бермей, кешегі Жилинаның да ойынын бір қараңыздар. Жастарды да ойнатып, тәрбиелеп шығаруға болады екен. Жақсы бапкер болса. Сондықтан осындай. Бір командада 8-9 қазақтың футболшысын шығарып, 2-3 легендермен де ойнап көруге болатын сияқты. Соны да ескергейсіздер деген келеді. Ал енді жанкүйерлерге біз қайда барамыз? Ол 5-0 қашан енді ол
өткен жылы Астана 5-тен ұтылған, Қайрат кеше ғана 5-тен ұтылды, бүгін Тобыл жеңілді, бір күн тағы да біреу жеңіледі. Ол осылай осылай жалғасып жалғасып түбі дамиды. Кезінде Милан ұтылған, Реал ұтылған дегендей ғой. Реал енді ұтылған қазір 3-4 буын білмейді уже. Оның 40-50 жылдарда қақ біткен оқиға ғой. Жақсы, сау сәлеметті болыңыздар. Менің арнама жазыла жүріңіздер, достар. Рахмет.